Негізі, жігіттер, сіздер 2011 жылы топ болып құрылдыңыздар, иә? Ұлықпан аға сіздерді Алматыға алып барды. Негізі, ол кісі қалай тауып алды сіздерді? Қалай басталды бұның бәрі? Енді, біріншіден Аллаға сансыз шүкір, осындай бізге бақ бергеніне, екіншіден Ұлықпан ағамызға рахмет айтамыз. Алғысымыз шексіз ол кісіге. Біздерді баптап, қасына жанына алып, баласындай көріп, үлкен сахнаға шығарған. Екіншіден әке-шешемізге көп-көп рахмет айтамыз. Бізді ақылды, иманды қылып осылай өсіргеніне. Ұлықпан ағамыз 2011 жылғы сол Атырау қаласында ерген екеміз. Филармонияда жұмыс жасаймыз. Нұрмұхан Жантөрин атындағы филармонияда жұмыс істедік. Енді оның алдында да той салады, тойда жүрдік. Мына аппаратурамыз арқалып ресторандарда ән айттық. Сөйтіп енді Ұлықпан ағамыз бізді әуелде бастан бұрыннан таниды. Сол мана гастрольдік сапарларға, той топыр, сондай мерекелік шараларға келгенде біздер жақсы таниды. Сол біздерді сол білмеймін бір құдай айдап барған шығар, бір сол жаңа жылдық мерекеге келдік Каспитов. Сонда Ерген екеуміз басымызды қосты, Ерген екеуміз бұрыннан танимыз. Осы тұрғанда Ерген екеуміз 20 жылдың үстінде біз бір бірімізді танитын шығармыз. Сөйтіп екеуміздің сол жерде әнімізді тыңдап, дауысымызды тыңдап, сөйтіп Алматыға сапар шектік дедік. Бірге кеттік дедік. Келдіңіздер Алматыға. Подробно айтпай ақ қояйын енді. Көп оқиғалар болды ғой енді, бірақ сондай бір. Негізі Ұлықпан аға екеуіңізді қосқан, иә? Ұлықпан аға, иә. Ол жерде Каспитов, Мұрат ағамыз бар. Мысалға барлығы бар, жігіттердің барлығы 4-5 күн сол манағы жаңажылық кешке келген. Сол кезде біздерді алып кетті. Содан бір чемоданымыз арқалап Алматыға келдік. Содан әдеттегі дәстүрлі дүние ғой, Алматыға келдіңіздер. Содан басталды. Ұлықпан аға студиясында болдыңыздар, сол жерде тұрдыңыздар, шығып жүрдіңіздер, ән іздедіңіздер. Ән іздегенде енді Ұлықпан ағаның қолында тұр ғой барлығы. Осы жігіттерді алып келдім, не істеймін, не істеймін деп бетімізге қарады. Бір ондай бір алып бардық, түрімізде жоқ, бойымызда жоқ, осы көріп тұрғандай. Алланың бергені сол, бұл қалай шығарамыз, бүйтіп сөйтіп сөйтіп шыққанда әзілдеп қояды ғой, бұттары кәлтақ екен деп. 7-8 айдың ішінде сахнаға келмейді, бізге жаңа әзілдейді. 7-8 айдың ішінде сол манағы Баян Есентаеваның саз әлеміне шықтық. Өзің білесің, алғашқылары болып осы ел арна бел арнасын. Өзің сұхбаттарды алған сенсің. Біле, бәрі есімде. Ал бауырлар деп бастап кетсем.